Армысыздар, қадірлі қазақ халқы. Біз бұл видеоны түсірушілер ата жұрт еріктілері Әбілқайыр Төлеуханұлы, Дәулетжан Шаймұратұлы, Қайрат Байтолла, Гүлжан Әлішқызы және мен Ербол Дәулетбекұлы. Бұл видео мәлімдемені жасаудағы мақсатымыз ата жұрт еріктісі Серікжан Біләшұлы 2019 жылы 10 наурыз күні таңғы сағат 2 мен 3 аралығында Астана қалалық ішкі істер департаментінің қызметкерлері тарапынан барымталанып Астана қаласына әкетілген болатын. 2011 жылы Астана қалалық ауданаралық Есіл аудандық сотының үкімімен үй қамаққа шығарылған 2 ай шартты мерзімменен. Содан бері Астана қаласында үй қамақта отыр. Бізді алаңдатып отырғаны, бүгін әлеуметтік желіде үй қамақта отырған Серікжан Біләшұлының видео мәлімдемесі тарап жүр. Ал енді менің айтайын дегенім, 22 наурызда Әбілязов оралмандарды көшуге митингке шақырып жатыр екен. Осыған байланысты айтатыным, Қытайдан көшіп келген бауырлар, сіздер бұл арандатуға ермеңіздер. Сол кездегі соттың шешімі бойынша Серікжан Біләшұлына видео мәлімдеме жасауға, әлеуметтік желіде мәлімдемелер таратуға қатаң тыйым салынған болатын. Бірақ бұл видео мәлімдеме қайдан шықты? Бұны кім түсіртті және кім таратты? Бұл жағы бізге белгісіз жағдай болып отыр. Осыдан біз қатты алаңдап отырмыз. Біз алаңдағандықтан Серікжан Біләшұлының адвокаты Айман Омароваға хабарласып едік. Ол кісі Серікжан Біләшұлына күштеп адвокаты Айман Омаровадан бас тарту туралы қағаз жазғызғандығын айтты. Біз бұны естіп, тіпті де алаңдадық. Серікжан Біләшұлының алдағы тағдыры не болмақ? Серікжанға кім күш көрсетіп отыр? Осы жағынан алаңдап, біз осы видеоны түсіріп отырмыз. Біздің алдағы талабымыз, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан және құзырлы органдағы жауапты қызметкерлерден, Бірлескен мемлекеттер ұйымының адам құқығын қорғау комитетінен және халықаралық әр дәрежедегі әртүрлі кісілік құқығын қорғау ұйымдарынан Серікжан Біләш ісіне араласа отырып, осы істің заң шеңберінде әділетті түрде шешілуін талап етеміз.